Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді мексикандық тако деген тағамның рецептімен бөлісемін. Менімен бірге болыңыздар. Ол үшін бізге фарш керек, томатты паста, болгар бұрышы, пияз, сарымсақ және лаваш керек, және де листья салаты. Енді лаваштан бізге кішкентай осындай дөңгелектер керек болады. Міне мен кальцоның көмегімен осындай дөңгелектерді қиып алдым. Негізі осы тағамға тортилья деген лаваш сатылады бөлек. Сол лавашты сатып алсаңыздар болады. Мен осылай лаваштан қиып домалақтар жасадым. Енді осындай лаваштар жасап болғаннан кейін міндетті түрде қызып тұрған пеште 180 градуста 10 минуттай лавашымызды кептіріп аламыз. Сол кезде біздің лавашымыз өзінің формасын ұстайтындай болады. Енді салмасына кірісеміз. Ол үшін пиязды, сарымсақты және болгар бұрышын 4 бұрышты етіп турап аламыз. Қызып тұрған табаға май құйып, жуамызды жұмсарғанша пісіріп аламыз. Одан кейін сарымсағымызды саламыз да қақпағын жауып пісіреміз. Ал енді пиязымыз бен сарымсағымыз жұмсарған уақытта фаршымызды салып, дәміне қарай тұзын, бұрышын салып араластырамыз да, оны да жақсылап пісіреміз. Міндетті түрде фаршымызды жақсылап араластырамыз, түйін қалдырмай. Енді қақпағын жауып пісіреміз де, міне бұқтырамыз. Одан кейін томатты пастаны салып араластырып пісіреміз де, кейін болгар бұрышын саламыз және де дәміне қарай әртүрлі дәмдеуіштер қолдансаңыздар болады. Енді қақпағын қиғаштатып жауып пісіреміз. Міне біздің фарштан жасалған салмамыз дайын болды. Енді таконы жинаймыз. Ол үшін лаваштың ішіне листья салатын саламыз. Одан кейін фарштан жасаған салмамызды, жүгері, қияр, қызанақ салсаңыздар болады. Мен осылай жинадым. Жиналуы өте оңай, және де барлығын осылай жинап аламыз. Негізі таконың салмасына әртүрлі заттармен алмастыруға болады. Тауық етінен де жасауға болады, не болмаса етті пісіріп те салуға болады. Өте тез және де дәмді болып жасалатын тако тағамы дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Баршаңызға, менімен болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше күн жарық.